Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте оңай осындай нәзік салатын жасайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Каналыма тіркеліп қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Салатқа 2 қызанақ, 3 жұмыртқа, кішілеу 1 бума салат жапырағы, тауықтың төс еті, сыр және тұз, майонез керек. 250 грамм тауықтың төс еті суға піскен немесе копченый тауықтың төс етін қолдануға болады. Етімізді ұзыншалап турап аламыз. Екі қызанақты да тура солай ұзыншалап турап аламыз. Піскен 3 дана жұмыртқаны да тура солай ұзыншалап турап аламыз. Салат жапырақтарын алдын ала салқын суда 5-10 минут салып аламыз. Сонда ол қытырлап жақсы болып тұрады. Осылай қолымызбен жұлып салатымызға саламыз. Қалауыңызша тұз, бұрыш қосуға болады. Туралған дайын салатымыздың үстіне майонез немесе қаймақ салып араластырамыз. Салатымыз міне дайын болды, өте тез дайындалады. Үкіштің кіші жағынан қатты ірімшігімізді бетінен әсемдеп осылай өткізетін боламыз. Салатымыз дайын, тура осы рецептен 2 орташа тарелка салат шығады. Егерде көп адамға жасағыларыңыз келсе, құрамдарын 2 есе көбейтіп жасай қоясыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сенімдімін.